Біздің Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің интернатында бірнеше үйірме жұмыс жасайды. Соның бірі қолөнер үйірмесі болып табылады. Бұл үйірмеде оқушылардың шығармашылықтарын, дербестіктерін жан-жақты дамытып, қолөнер бұйымдарын жасауға үйретеді. Және сонымен бірге бос уақыттарын тиімді пайдалануды көздейді. Қолөнер бұйымдарын негізінен біз табиғи материал жүннен жасаймыз. Осы екі бағытта жұмыс жасайды үйірмеміз. Бірінші бағытында кәде сыйлықтар, сөмкелер, әшекей бұйымдар жасаумен айналысса, екінші бағытта табиғи жаңа жүннен картиналар жасап, солармен көркемдеп, жүнді көркемдеп өңдеуді үйретеміз. Міне сондай жасаған көп бұйымдарымыз осы қалада өткен ярмаркаларда, көрмелерде қатысып, жаңағы көпшілікке танымал болып жатыр. Бүгінгі біздің жаңағы көрсететін шебер классымыз түйе жасауды оқушылармен қалай түйе жасаудың әдісін қалай меңгеріп соны көрсетеміз. Қазір біз кәде сыйлықтың бірі түйені қалай жасау тәсілдерімен танысамыз. Бұл түйе жасаудың бірнеше кезеңдерден тұрады. Сол кезеңдерді қазіргі оқушылар кезектесіп айтып көрсетеді. Ең алдымен біз түйе жасамас бұрын оның ішінде темірден қаңқасын жасап аламыз. Темірден жасалған қаңқасына синтефон материалынан оның дене пішімін жасаймыз. Арнайы жасалған ине арқылы бұл иненің ерекшелігі оның арнайы бедерлері бар. Осы бедерлер арқылы оны біз тыққан кезде оның ішіндегі жүн немесе синтефон материалы бір-бірімен бірігеді. Ары қарай менің құрбым ажар жалғастырады. Синтефонмен бекітілген түйенің денесін жүнмен қаптап оны инемен бекітеміз. Ары қарай менің құрбым Жасмина көрсетеді. Жүнмен қапталып алған түйенің бұлшықеттерін көрсетеміз, өршектерін көрсетіп аламыз. Дайын тұрған құлақтарды қадаймыз, өркешін шығарамыз, оның алдын ала дайындап қойған құлақтарын қондырамыз. Суретіне қарап, оның тұмсығын, мойнын шығарамыз, аяқтарын ұзын етіп жасаймыз. Дайын болған түйенің бейнелеуді менің құрбым Дайына көрсетеді. Түйенің үстіне жабу жабамыз, және де бұл жабуды жабу үшін оған әртүрлі түсті жүндерден өзіміз әртүрлі түсті жүндерді алып, мына ине арқылы оларды түйенің үстіне бекітеміз. Және де осы соңғы кезеңде оның көздері, аузы және де құлақтары толық қалыптасады. Және де осыдан кейін сән үшін біз түйемізге жүк те артып қойсақ болады. Ал біздің тақырыбымыз ұлы жібек жолындағы керуен жасау болғандықтан біздің түйеміздің соңғы үлгісі мынадай болады. Қолөнер үйірмесінің жұмысының нәтижесінде біз әртүрлі кәде сыйлықтар жөнінде жібек жолының керуенін жасадық.